Bizde kaydan gördünüz, kalay tandap keldiniz, kalay şeşim çıkardınız. Şimdi tenderga kelip tabıs tapkandan keyin birden jumıstan çıkıp ketken kişilerin biri siz. Ne üçün endi 170 000 aylık tastap ketipsiz? Bir jağınan sizdin marjalarınız elden erekşe endi. Birge jok degende üç kalmasa kirmeyindir. 430 000 tavarın 130 000'a körüptür. Üstünde 300 000 teңге. Сол кезде ғана салдыңыз. Тиімді, өте тиімді. Ассалаумағалейкум, тендер жаса каналының көрермендері қалайсыздар? Бізде бүгін Айдар сұхбат. Біз енді Алматы қаласына көштік. Астана қаласынан қаншама миллиардерді шығардық. Енді Алматы қаласындағы офлайн форматта болып жатқан процестерді көрсеткіміз келеді. Бізде Қазақстан бойынша онлайн қаншама адам сұхбатқа да дайын. Бірақ әр қайсына барып нақты сұхбат алмай жатырмыз. 40 күнде миллион бұл қаншама адамды миллионға шығарған біздің негізгі жоба. Аллаға шүкір, Алматы қаласына да қалай офлайн форматқа шықтық. Қаншама адам миллиондарды емін-еркін бағындырды. Айлық табысын миллионнан жоғары шығарғандар өте көп. Оның бірі бізде қазіргі сұхбатымыздың қонағы Саламат Мырза. Саламат Мырза, қалайсыз? Жақсы, шүкір. Бірден сұрақ. Бізді қайдан көрдіңіз, қалай таңдап келдіңіз, қалай шешім шығардыңыз? Ең алғашқы бастаған кезіңіз? Мен бірінші YouTube-тан көрген, бірден шешім шығардым. Бірден сабаққа қатысып, Аллаға шүкір, қазір нәтиже бар. Бірден сіз Улан каналынан келдіңіз, иә? Улан каналынан келгенмін. Уланның каналынан көріп жүріп, сізді көріп қалдым да, бірден шешім шығарып келдім. Енді тендер деген сіз үшін қандай стереотип болып қалды? Басында қалай деп ойладыңыз тендерді? Көбісі тендер десе бір басқаша мәселе деп көреді. Тендерді нәтижелерін көріп, содан қызығып өзім. Мен саламын деп таңдадыңыз ба сіз? Бірден келдім мен, бірден уже нәтиже барын біліп келдім. Енді тендерге келіп, табыс тапқаннан кейін бірден жұмыстан шығып кеткен кісілердің бірі сіз. Иә. Не үшін енді 170 000 айлық тастап кетіпсіз? Бұл жерде 170 000 айлыққа жұмыс істейтін, сол жұмыстың арасында осы YouTube-ты көріп, сізді көрдім де, бірден шешім шығардым. Содан сабаққа қатысып, Аллаға шүкір, жақсы қазір. Ең алғашқы капиталды қайдан алдың? Енді қызық жағдай, енді мен білеміз, кәсіпкер ретінен бастадым деп айтып жүретінсіз, осыны толығырақ бір жеткізіп берсеңіз, көп адамдарға алғашқы капитал қайдан алуы былай былай болып жүреді де, енді өзімде ақша жоқ немесе тауып алғаннан кейін бастайын деген сияқты. Сіз енді мосты жағып жіберіп бастап кеттіңіз. Иә, товарды ұтқаннан кейін договор келіп тұр. Бірдеңе істеу керек, не істеймін? Өзімнің азынаулақ 50-60 мың ақша салдым. Оның одан кейін кәсіпкер ретпен бастаған кездерім көп болды. Жартысынан көбісі кәсіпкер ретпен басында 5-6 товар жаптым. Содан айналымға шықтым. Ешкімнен ақша сұрап, ондай не қылған жоқ. Ақырын-ақырын 2-3 айда миллионға шығып кеттім. Жақсы, бұл алғашқы трамплин солай бастап отыр да? Иә. Сосын жұмыстан қай уақытта шығалдыңыз? Сабақты оқып жүріп, бір жарым ай дегенде жұмыстан шығу керек болып, өйткен доғырлардың бәрі уақытсыз келіп тұр, товар жеткізуім керек. Жұмыстан сұрана берсең жібермейді. Сосын біреудің қол астында жұмыс істеп, ондай маған намат, өзіммен өзім жұмыс істегім келді. Қазір енді айлық табысыңызды миллион жарымға шығардыңыз. Оның тағы да бір себебі Алтай тендерді толық түсінгенім. Бір жағынан сіздің маржаларыңыз елден ерекше енді. Бірге жоқ дегенде үш қалмаса кірмеңдер дедіңіз. Сол маржаны көрудің қандай да бір басқаша бағыт-бағдары бар ма? Мен өзім танитын товарлар көбісі. Бағаны көрем, жақсы баға беріп тұр. Неге мен өз қалаған бағамды қоймасқа? Сөйтіп, кей адамдар мысалы тендерде конкуренция деп жатады. Тендер деген адам шұғылдап жүрген жерде ойлап тұр. Сізге қараймын, бірге 5 көріп отырсыз, бірге 2 көріп жатырсыз. 30% дегендерді қарғыңыз келмейді. Или ол тез оборотқа шығу үшін сондай көздің мүмкіндігін көресіз. Мен бірінші екінші тендерім бірге 2, бірге 1 көргеннен кейін мен бақытым өзі соған кетіп қалдым ба деп ойлаймын өзім. Қалай қызық сол? Маған сол қызық.
оборотты тез жинап алдым, Аллаға шүкір. Бізде бір жылда 10 миллион деген система жұмыс істейді. 10 миллион бұл оборотқа. Негізгі оборот өте маңызды. Дүние құрып кетсе де оборот жинау. Сосын енді бүкіл мынбатырлықтарды біз оборотқа, оборот системасына жұмыс істеп, ол қаржылық сауаттылық пен документ. Осы екеуін біріктіре алып, мүмкіндікті көрсетеді. Тендердегі мүмкіндікті қалай айта аласыз? Өте күшті маған қатты ұнайды. Айына бір 10 күн жұмыс істейтін шығармын, қалған кездер тендер іздеп, бір күнде 2-3 товарын жауып келем, қалған кезде тендерге заявка беріп, сондай мен өтеді. Бұрын оған дейін не жұмыс істеп едіңіз? Оған дейін металла базада темір сататын базада жұмыс істедім. Аптасына неше күн жұмыс? Аптасына 5 күн жұмыс, 6-шы күн да беда кейде болады. Түске дейін. Былай күндер жібермейді. Былай күндер, жұмыс күндері сұрансаң жібермейді. Қол байлауы кәдімгідей. Әрине. Қазір енді Мыңбатыр жайында не айтасыз? Біз Мыңбатырдың алғашқы құралған кезінен. Бізде мысалы қалай болды? Алматы қаласы жартылай онлайн, жартылай офлайн деген болады. Айына 2 рет Алматы қаласына келіп жүргізетін. Қазір толықтай Алматы қаласы офлайн форматқа көшті. Мыңбатыр орталығында қазір 100-ге жуық тендер мамандар отыр. Оның негізгі лидерлерінің бірі сізсіз. Мыңбатыр жайында негізгі айтар ойыңыз, қосарыңыз, Мыңбатыр сізге қандай көмек берді? Несімен тиімді сіз үшін? Мыңбатыр тиімділігі көп қой. Білмеген затың барып сұрайсың, менен де сұрап жатады. Өткенде үлкен көмек болды. Россиядан алдып товар жаптым осы Мыңбатырдың ішінде жігіттер көмектесіп. Жолын білетіндер бірден бағыттадыр берді. Оған дейін сіз Россияның байланыстырусы үшін қиындық туындады ғой? Мен ойладым, бұл товар таба алмайтын шығар, мен қалай не болатынын өзім де түсінбедім. Мыңбатырға жігіттерден сұрадым, чаттан. Сөйтіп бір жігіт көмектесуге келісіп, содан көмектесіп, Аллаға шүкір, соның өзінде жақсы маржамен жаптым. Мыңбатырдың негізгі құндылығы да осы ғой. Бір нәрсесін көмектесіп, қалған нәрсесін өзіне алып кету. Иә. Yeah. Сізде келесі, мысалы, өзіңізден лайфхактар айтасыз, қалай отырып жатқаныңызды, қалай маржалы тендерлерді іздеу керек екен. Біз соның арқасында да негізгі тиімді нәрселерді өзіне алып жатсыз. Иә. Yeah. Тағы да болашақтағы негізгі енді пландарыңыз, тендердегі бағыттарыңыз. Осы тендермен Құдай қаласа жағдайым жасаймын деген ойдамын. Сізге әлі бір жыл болған жоқ. Бір жыл болған жоқ. Соның өзінде бұрынғыдан әлдеқайда жағдайым жақсы. Енді бір жыл болмай 1,5 миллион табысқа шығасаңыз айына, 2 жылдың ішінде қаншаға шығуға болады егер сіз оборот системасын жүйелеп алған кезде? Оборотым көп болған сайын мен көп табамын айына. Оборотыма байланысты. Оборотым айдан айға көбейіп жатыр. Аллаға шүкір, оборот та өсіп жатыр, табыс та көбейіп. Яғни инвестицияның бағытын көп қылған сайын табыс та көп кіреді. Иә, yeah, әрине. Тендер инвестиция дегенге сенесіз бе? Инвестиция дегенде... Инвестиция деп түсінесіз бе? Инвестиция әрине ол. Енді салғаныңыз еселеп қайтып жатыр өзіңізге. Бұл инвестиция ма? Әрине ол. Қаншалықты бұны енді өзіңізге тиімді қып қолданып жүрсіз? Мысалға, бірге екі көру, бірге бір көру деген ол өте күшті нәтиже. Мен пайыз өз қолыңызда. Пайыз өз қолымда. Ақша қанша күнде сізге орта есеппен қайтып келіп отыр? Салған ақшаңыз. Мысалы 100 мың салдыңыз, ең үстінен көп көрген маржаңыз, білмеймін, соны айтыңыз. Ең көп көрген маржам 300 мың, оған салған ақшам 130 мыңдай болады. 130 мың салдыңыз, 300 мың таза келді. Үстінен шығарып алдым. 430 мың. Қанша күнде қайтып келді? Ол 15-16 күнде келеді. 15 күн. Бізде орта шек, орта күн 15 күн деп айтады. 15 күнде қайтып келіп отырады, инвестиция болып тендерде ғана. Басқа жерде бұндай инвестиция бағытын көрген жоқ. Қаншама бизнестің негізін жасап көрдім. Бірақ осы тендердегі қайтатында инвестиция басқа жақ бағытта жоқ. Яғни қолға ұстамай, сол моментте салып, сол моментте шығара алу. Солай ғой. Көрген жеріңізге ғана саласыз. Қараңыз, складтан көрдіңіз, 430 мың тауарын 130 мыңға көріп тұр. Үстінде 300 мың теңге. Сол кезде ғана салдыңыз. Басқа кезде салмайсыз ғой. Мен бірінші ұтып алғаннан кейін сол затты не екенін біліп,
Sonsun barıp satıp alıp aparıp ötküzem. Özümde bir günde tırmayıp azanda alam. Tüste tüsten gine aparıp ötküzem. Tavar küyünde sizge iştenge kerek emes. İştenge kerek emes. Mende iştengem jok. Alam sırazu aparıp ötküzem. Karajatty jaygyna akşaga dürüst eselew. Arine sawat kerek koy. Bu jerde endi kazır tavarda kırgızıp satıp biznesi tiyimsiz go. Arine tavarın kalıp kalu mümkün. Вақт сұрап кетіп, сұрағында свет өзгеріп кетеді, модан жоғалып кетеді деген. Иә. Сосын енді біз кез келген адамның товарын, кез келген адамның қызметін және жұмысын да жасата бере аламыз. Иә. Тендердің тиімділігі осы ма сіз үшін? Тиімді, өте тиімді. Маған өсіруге бола ма? Болады. Масштаб ерекету бағыты. Болады. Егер үлгерсең, бәріне болады. Сіз қазір товарда жүрсіз. Товар ең жылдам инвестиция. Товар салдыңыз, шығардыңыз. Керек десе шақ күнде ақша түсіп. Қызмет бір жарым ай деп айтамыз. Қызмет саласына өтуге қалай қарайсыз? Ол жағын ойластырып жүрмін негізі. Көруге болады. Әлде сіз жылдамдық жақсы көресіз бе? Мен өзім тез шешіліп кеткен жақсы көремін негізі. Алдым, апардым. Бір апта, 10 күн артынан жүруге мен өзім мен. Бірақ оборот системасында тез кіріп, тез шыққан жақсы ғой. Конечно. Это те заинтересованы сейчас. Yeah. Негізгі семья жағдайыңыз? Семья жағдайым, Аллаға шүкір, 4 балам бар. 4 балам. Yeah. Аха. Жеңгеміз қуаншысы бизнеске келіп, тендер саласына өтіп, сол табыс көзін жақсы көріп жатқан. Yeah. Жеңгеміз қуанышты әрине. Көп уақытта үйде боламын. Бала-шағамның қасында боламын. Ешкімге бағынышты емеспін. Еркін кәсіпкерсіз. Еркін. Осы нәрсе кезілген адамға керек пе? Бізде 4 немеренің апасы Кәле ханым деген бар. Осы YouTube арнамызда көрсеңіздер. Запчастар жыртып жүрген апа деген. Керемет, ол кісі 10 жыл асхана ұстап, сол асханасын жауып, қазір біздің Мыңбатыр ортамызда жүр. Мен 10 жыл күнде 12 сағаттан жұмыс жасайтын. Қазір еркін. Биылдың өзінде Шымкентке 2 рет, Алакөлге 1 рет, өзіміздің Боралыға 4 рет барды. 10 жылдың ішінде олай бармаған дейді. Мәселен, қазір еркін. Бұл тендер деген еркіндік десе де болады. Саламат аға, сізге рахмет. Табысыңыз еселене берсін. Мәселен, сіз сияқты маржалы тендерлерді көретін және бағыт-бағдар беретін ағаларымызды қаптай берсін. Мыңбатырда лидерлер керек. Он адамға өзгеріс берсе, қанша адамға бір-біріне себеп болып өзгеріс келе береді. Сосын Мыңбатырда лидер болып жүрегіңіз, көшбасшы болыңыз, табыстардан көріне беріңіз. Айлық табысыңызды 10 миллионға жеткізсеңіз де бұл аз емес. Күні миллионмен жағдай жасамаймыз, миллион бұл жақсы өмір сүруге тиімді, бірақ бағыт-бағдар ұстауға одан да жоғары табыстар керек. Солай ғой, дұрыс айтасыз. Сосын жылдық табысыңызды жоқ дегенде 100 миллионға план құрсаңыз, соған жетесіз деген ойдамын. Ондай болса, баршаңызға сәттілік. Біздің YouTube арнамызға тіркеліп қойыңыз және жан-жаққа жіберіп қойыңыз. Әр қазақ байсын. Тендердегі ақша бұл қазақ ақшасы. Басқаша алу жолы жоқ. Тек қана дұрыс коммерциялық ұсыныс жіберу арқылы, мемлекетпен байланысу арқылы ғана тендердегі ақшаны жіберіп шығарамыз. Өз үлесіңізді алыңыз. Елден кем болмаңыз. Жұрттың баласынан ерекше ойлаңыз. Жақсы ойлаңыз.